Сәлем оқушылар, бүгін сіздермен тербелістерге арналған түрлі деңгейде есептерді шығаратын боламыз. Яғни механикалық тербелістер, гармоникалық тербелістерге арналған, электромагниттік тербелістерге арналған есептерді шығаратын боламыз. Видеоның соңына дейін көріп шығыңыздар, өйткені бұл видео сіздерге өте пайдалы болады деген ойда. Ал бастадық. Бірінші есеп. Минутына 60 тербеліс жасайтын, амплитудасы 8 см, бастапқы фазасы 3π бөлінген 2 радиан гармоникалық тербелістер жасайтын дегеннің теңдеуі. Ең алдымен берілген жазайық. Яғни минутына 60 тербеліс жасайды деген, сонда уақыт белгілі болып тұр, уақыт т 1 минут. Яғни 1 минутта ол дене 60 тербеліс жасайды екен. Ал енді біз мына минутты біз секундқа айналдыруымыз қажет, иә? Сонда 1 минут ол 60 секунд болады. Тербелістер саны ол n. 60-қа тең болып тұр. Ал амплитуда деген ол ығысудың максимум мәні, иә? X максимум 8 сантиметрге тең болып тұр. Амплитуда X максимум, немесе үлкен аменді жазуыма болады, 8 сантиметр. Біз сантиметрді метрге өткізіп алайық. Сонда сантиметр деген ол 10-ның минус 2 дәрежесі метрге тең болады. Бастапқы фаза, финалевой, 3π бөлінген 2, иә? Бастапқы фаза финалевой, 3 бөлінген 2 π. Так, гармоникалық тербеліс жасайтын дененің теңдеуін жазуымыз қажет. Яғни x t. Ең алдымен гармоникалық тербеліс теңдеуін жазып алайық. Гармоникалық тербеліс теңдеуі x тең x максимум косинус, немесе мына жерде синус та болуы мүмкін, омега t қосылған финалевой. Яғни гармоникалық тербеліс дегеніміз ол синус немесе косинус заңы бойынша тербелістерді біз гармоникалық тербелістер деп айтамыз, иә? Бұл жерде мына барлығында косинус заңы болып тұр. Яғни мына ответтеріне қарайтын болсақ, барлығында косинус. Яғни сондықтан да біз мына жерге косинус деп жаздық. Ал енді мына жердегі x максимум дегеніміз ол не? X максимум деген ол амплитуда. Яғни ығысудың максимум мәні. Амплитуда. Ал мына жердегі омега деген ол бізде циклдік жиілік болып табылады. Циклдік жиілік. Ал мына жердегі финалевой деген ол бастапқы фаза, иә? Бастапқы фаза. Ал енді осыны берілгендерге пайдаланып отырып, біз гармоникалық тербеліс теңдеуін жазуымыз қажет, иә? Сонда бізде амплитуда белгілі болып тұр, иә? Амплитуда 8 сантиметр. Яғни x максимум белгілі, x максимум бар. Финалевой бастапқы фаза белгілі болып тұр, иә? 3π бөлінген 2 тең болып тұр, иә? Финалевой бізде бар. Ал енді гармоникалық тербелістен жазу үшін маған мына омеганы таба алуым керек. Ал енді омеганың формуласы 2π бөлінген t, иә? Период қатысқан формуласы. Ал егер жиілік қатысқан формуласын жазатын болсақ, омега тең болады 2π ню. Яғни бұл екеуі де циклдік жиіліктің формуласы. Осы жерде мен омеганы таба алуым керек. Яғни егер мына бірінші формуладан пайдаланып омеганы табатын болсақ, бұл жерде мына t деген ол период. Сойма, периодтың формуласы, период дегеніміз бір рет тербеліс үшін кеткен уақыт, яғни t бөлінген n. Бізде мына уақыт белгілі болып тұр, яғни 60 секунд ішінде дене 60 тербеліс жасады. Орнына қояйық. Сонда 60 бөлінген 60 болады. Сонда 1 секунд. Яғни тербеліс периоды 1 секундқа тең болып тұр, иә? Ал енді осыны біз мына жердегі t-ның орнына апарып қойып, омеганы тауып алайық. Яғни мына жерде жазатын болсақ, омега тең 2π бөлінген t, солай ма? Сонда 2π бөлінген бізде 1 шықты, дұрыс па? Сонда омега бізде 2π-ға тең болып тұр. Ал енді гармоникалық тербеліс теңдеуін жазатын болсақ, x тең x максимум косинус омега t қосылған финалевой, дұрыс па? Бізде x максимум деген амплитуда, x максимум бізде қаншаға тең? 8 10 минус 2 дәрежесі, солай ма? Сонда мына жердегі x максимумның орнына мен осы санды апарып қояйын. Сонда x тең болады 8 көбейтілген 10 минус 2 дәрежесі косинус. Омеганы тауып алдық. Омега бізде қанша шықты? 2π шықты, солай ма? Омега 2π шықты. Орнына қояйық мына жерге. 2π t қосылған болады. Финалевой деген бізде бастапқы фаза. Бастапқы фаза міне 3π бөлінген 2 тең болып тұр, иә? Яғни 3 бөлінген 2π. Ал енді осы бізде гармоникалық тербеліс теңдеуі болып тұр.
Энди доосун биз булай жазмыз да булай, э? Яны 8 кубитлик 10^-8 даражеси дегенде, мен 0.108 деп жазууму болот. Коюшуңуз жашанышына 2 π т кошулган. Мына жерде 3 бөлүнгөн 2 дегенде мен 3/2 бөлөтүм болсак 1.5, соймо? 1.5 π. Яны осы теңдөөдө табуум кажет. Бул бизде осы гармоникалык тербелис жасайтын дененин теңдөөү болуп тур. 0.108 коюшуңуз 2 pi'ti kosulgan 1.5 pi degen o'n o'n yen uskasına sakes kep tur. Yani kaytadan tüntür jüleyin. Bizde no, garmonikalık terbiyesi tendeu bulatın olsa ya, garmonikalık terbiyesi tendeu bizde no, x maksimum degen amplituda omega degen cikildik jiylik no, fi nalivu degen bastapkı faza. Ya bizde bastapkı faza belgeli boldu mne. Eseptin şartına aytılgan amplituda belgen. Омеганы табып алуубуз керек, ягъни омеганын формуласы 2 π бөлүнген т. Сондай орно коюп эсептеген кезде бизге омега 2 π чыкты. И орно койдук, сонда бизге гармоникалык тербелистин теңдөөү осыган тең болду. Келеси төмөндөгү мисалдардын ичинде тербелиске жатпайтыны дейт. Ягъни тербелис дегенimiz дененин далмидан эмесе жоктап кайталануун биз тербелис деп айтабыз, э? Ягъни бесиктин тербелүү ağaç butaktarın terbeli ol terbelis terge misal bulat. Al maşinanın kozgalısı degen ol bize terbelis kereri misal bulalmaydı. Yani tek kana 3 degen bizde o d nuskas. Kelesi materialdık nüktenin kozgalısı teңдөөү berilgen nüktenin üdeuünün teңдөөүн tabuumuz kajet. Yani garmonikalık terbelis teңдөөүн jazatım olsak x teng x maksimum. Bu jerde mana sinus pen özgertip tur eken. Sonuçta da sinus omega t deyip jazam. Энди осы теңдөөдү мен осы мына гармоникалык тербелис теңдөөүнүн астына жазайын. Сонда x тең 0.5 синус 1/57 t. Сонда мына синустун алдындагы шама бизде x максимум, э? Сонда x максимум бизде канчага тең болуп тур? 0.5ке. Ал мына синус пен t'нын арасындагы бул омега болуп тур го, э? Сонда омега бизде 1/57ге тең болуп тур. Жазып алайык. Яғни осы гармоникалык тербелис теңдөөүнөн биз эмне истедик? X максимум табып алдык жана омеганы табып алдык. Сонда X максимум бизде 0.5 метр деп коёк. Ал омега бизде канча? 1/57 радиан бөлүнгө секунд. Ал энди үдөөдүн теңдөөүн табууңуз кажет, яны үдөөдүн теңдөөүн табуу үчүн биз мына гармоникалык тербелис теңдөөүнөн туундалууңуз кажет. Яны эгер мен гармоникалык тербелис теңдөөүнөн bir ret tuğunda alatın olsam, onda jıldandık kep şıgat. Jıldandıktan alıngan birinci retik tuğunda üdeuge teng bolot. Yani tuğunda alan kezde garmonikalık terbelis teңдөөүн jazayık. X maksimum sinus omega t bolatın olsa, osudan men bir ret tuğunda alatın olsam, jıldandık kep şıgat, solay ma? Osu teңдөөдөн tuğunda alayık. Sonra tuğunda alan kezde mına omega aldına tüset da x maksimummen köbeytiledi. Sonda x maksimum көбөйтүлгөн омега болот. Яны мына омега туундаган кезде алдына түшөт да x максимум менен көбөйтүлөт. Ал энди синустун туундусу косинус болот. Калганы өзү жазылат. Омега т. Бул бизде сонда жылдамдыктын гармоникалык тербелис теңдөөү. Ал энди осы жылдамдыктан тагы бир ирет туунду алатын болсок, жылдамдыктан алынган биринчи иреттик туунду ал үдөөүгө тең болот. Энди осудан биз эмне истейбиз? Тагы бир ирет туунду алайык. Сонда x максимум омега косинус омега т-дан биз тагы туунду алабыз. Туундаган кезде тагы да мына омега алдына түшөт да омега менен көбөйтүлүп омега квадрат болот, солайбы? Сонда x максимум көбөйткөн кезде омега квадрат болот. Косинустун туундусу минус синус. Сонда мына минусту алдына чыгарайык. Синус омега т болот. Сонда бул бизде үдөөдүн гармоникалык тербелис теңдөөү болуп тур. Сонда үдөө тең болот а минус x максимум омега квадрат синус омега т. Энди ордуна сан маанилерин коёк. X максимум деген бизде амплитуда, э? Амплитуданы табып алдык, бизде канча болду? 0.5. Сонда мына жерде x максимумдун ордуна биз 0.5ти коебуз. 0.5 көбөйтүлгөн омега квадрат. Омега деген бизде 1/57, дурсубу? Сонда 1/57нин квадраты. Өткөн мына жерде омега квадрат, э? Так, синус омега т. Омега бизде 1/57 т.
Ал енді мына жерде 1 де 57-ні квадраттаймыз да, 4.5-ке көбейтеміз. Сол кезде минус 1 де 23 шығады екен. Синус 1 де 57 t. Яғни бұл бізде үдеудің гармоникалық тербеліс теңдеуі болып тұр, иә? Осындай нұсқаны табайық. Так, яғни минус 1 де 23 синус 1 де 57 t деген оның е нұсқасына сәйкес келіп тұр. Яғни біз бұл есепте туынды алуымыз қажет. Яғни ығысудан алынған бірінші реттік туынды ұзындыққа тең, ұзындықтан алынған бірінші реттік туынды үдеуге тең болады. Келесі, нүкте тербелісінің қозғалыс теңдеуі берілген. Нүктенің орнын ауыстыруы тербеліс амплитудасының жартысына тең болатын уақыт. Яғни гармоникалық тербеліс теңдеуін ең алдымен мына теңдеуді жазып алайық. Сонда x тең 0.5 синус pi бөлінген 3 t, иә? Сонда былай айтылған есептің шартында нүктенің орнын ауыстыруы, яғни x тең тербеліс амплитудасының жартысына тең болатын уақыт. Сонда x максимум бөлінген 2-ге тең болатын уақытты табуым қажет t. Яғни мынау бізде нүктенің орнын ауыстыруы x амплитуданың x максимумның жартысына тең болу керек, иә? Яғни осы сөзді пайдалана отырып мен мынау өрнекті жаздым. Сонда x максимум бізде қаншаға тең болады? Ең алдымен гармоникалық тербеліс теңдеуін жазайық. Сонда x максимум синус омега t, ғой, иә? Сонда мына синустың алдындағы шама x максимум. Яғни бізде x максимум қанша? 0.5 болып тұр. Дұрыс па? X максимум бізде 0.5. Ал омега дегеніміз pi бөлінген 3-ке тең болып тұр, иә? Омега деген ол pi бөлінген 3. Так. Сонда мына x-тің орнына мен x максимум бөлінген 2-ні жазам. Сонда x максимум бізде қанша? 0.5. Сонда x максимум былай болып тұр. Сонда x тең болады x максимум синус омега t болатын болса, мен мына x-тің орнына x максимум бөлінген 2-ні жазам, иә? X максимум бөлінген 2 тең болады x максимум синус омега t. Сонда мына жақта x максимум мен x максимум қысқарады, ғой, иә? Сонда мына жерде 1 бөлінген 2 тең болады синус омега бізде қаншаға тең? Омега 0.5, дұрыс па? Омега бізде pi бөлінген 3. Pi бөлінген 3. Pi бөлінген 3 t. Ал енді мынау синус pi бөлінген 3 деген ол 60 градусқа тең болып тұр, иә? Яғни синус pi бөлінген 3 деген, мынау pi деген ол бізде 180 градус. Сонда 180 градусты 3-ке бөлетін болсақ 60 градус. Яғни синустың 60 градустағы мәні ол түбір астында 3 бөлінген 2-ге тең. Сонда мына жерде pi бөлінген 3 дегеннің орнына мен мынау түбір астында 3 бөлінген 2-ні жазам, иә? Сол кезде бізде 1 бөлінген 2 тең болады. Мынау синус pi бөлінген 3 дегеннің орнына мен 60 градусты мән жазам. Сонда түбір астында 3 бөлінген 2 t бола ма? Сонда мына жақта 2 мен 2 қысқарады. Сонда 1 тең түбір астында 3 t. Осы жерден біз t-ны табайық, уақытты. Сонда 1 бөлінген түбір астында 3, немесе түбір астында 3 бөлінген 3 деп жазуыма болады, иә? Сонда бөлген кезде бізге 0.5 секунд шығады. Яғни 0.5 секунд ол бізге мына сын нұсқасына сәйкес келіп тұр. Келесі, нүктенің тербелісінің қозғалыс теңдеуін берілген, тербелістің периодын табуымыз қажет. Яғни бізде гармоникалық тербеліс теңдеуі x максимум косинус омега t, солай ма? Енді осының астына біз мына теңдеуді жазайық. Сонда x тең x максимум, яғни 0.6 косинус 157 t болып тұр, иә? Сонда мына косинустың алдындағы бізде x максимум қаншаға тең болып тұр? 0.6-ға тең болып тұр, иә? Ал омега бізде қанша? 157-ге тең болып тұр. X максимум бізде амплитуда 0.6. Так, омега дегеніміз 157-ге тең болып тұр. Яғни осы теңдеуді пайдаланып біз амплитуда мен циклдік жиілікті анықтап алдық, иә? Енді біз тербеліс периодын табуымыз қажет. Тербеліс периодын табу үшін біз циклдік жиіліктің формуласын пайдаланайық. Яғни омега тең 2 pi бөлінген t, ғой, иә, формулада. Енді осы жерден біз период табатын болсақ, t тең болады. Мына екеуінің орны ауысады.
Sonra 2 pi bölüngen omega. Orna koyuq. 2 pi bölüngen omega bizde kança? 157. Biz onu kalay taptık. No, harmonikalık terbiyesi teğindeyen yazdık. Sol kezde omega'nın orunda bizde 157 tur. Sonuqtan da omega bizde 157'ye teğin. Al şimdi pi degen bizde 3.14. Sonra 2 köbetilgen 3.114 bölüngen 157. No, köbetken kezde 6.28. Onu bölüetin bolsaq bizde terbiyes periodu 0.104 sekund çıkat. Yani o şerden jilikte sıralım mümkün. Jiliktin formülası, jilik ol periodka keri şamaya. Sonuqtan 1 bölüngen t koy. Jiliktin 1 bölüngen t ya. New ten 1 bölüngen t. Sonra 1 bölüngen 0.104 bölsek 25 gert çıkat. Yani jilikte sıralım mümkün. Kelesi. Сызбектеги кернеу U тең 300 косинус 157 Т заңы бойынша өзгереді. Кернеудің әсерлік мәні дейді. Яғни мына теңдеуді жазып алайық. Бізде кернеудің тербеліс теңдеуі берілген, иә? U тең бұл жерде U деген кернеу 300 косинус 157 Т. Ал енді кернеудің гармоникалық тербеліс теңдеуін жазайық. U тең болады U максимум косинус омега Т. Сонда бізде U максимум деген қанша? 300-ге тең болып тұр, иә? Bu kernevdin amplitudalıq mäni, maksimum mäni. Al omega degen bizde 157'ye teng bolup tur. Belgen jazalayıq. Sonda U maksimum degenimiz 300 volt. Al omega degen bizde 157 radian bölünge sekund. Biz kernevdin äserlik mäni tabuumız kajet, ya? Yani U. U'n tabuumız kajet. Tak, endi kernevdin äserlik mäninin formulası U teng U maksimum bölüngen tübir astına 2. Bu bizde kernevdin äserlik mäninin formulası. Yani biz kernevdin amplitudalıq mänin tübir astı 2'ye bölüetin bolsaq kernevdin äserlik mänin kep çıkat. Yani kernevdin amplitudalıq mänin tavıp aldık, ya? Mına harmonikalıq terbiyes teğindeyen jazatın bolsaq bizde kernevdin äserlik mäninin orunda 300 degen tur, ya? Yani kernevdin amplitudalıq mäni 300'ge teng bolup tur. Endi orna koyup esteyik. Sol kezde U teng bolat. U maksimum bizde 300 bölüngen tübir astında 2. Sonda 300 bölüngen tübir astı 2'den 1'de 41 şıkat. Bölüetim olsaq, juqta olganda 214 volt şıkat egen. 214 volt degen ol, A nuskasına sekes kep tur. Odan keyin biz onu 214 voltti 0214 kilovolt deyip jazımızga boladı, ya? Өткен мына кило деген оның 3 дәрежесі, яғни 1000-ға көбейтсек, бізге 214 деген шығады. И сосын 2де 14 көбейтілген оның 2 дәрежесі деп жазуыма да болады. Келесі есеп. Суретте зарядтың уақытқа тәуелділігін график көрсетілген, ток күшінің әсерлік мәні. Яғни бұл жерде графике қарап отырып, біз зарядтың максимум мәнін, тербеліс периодын тауып алуымыз қажет, иә? Яғни мына жерде қарайтын болсақ, Q ол заряд, бұл жерде T уақыт. Yani zaryatın uaktka tavirli grafiğe. Sonda zaryatın amplitudalıq mäni kançağa teng bolup tur. Yani mına jerde grafiği karaytın bolsaq, zaryatın maksimum mäni amplitudası 1 köbeytilgen onun minus 2 derecesi kulonga sekes kep tur. Sonda Q maksimum teng bolat onun minus 2 derecesi kulon. Endi biz tok küşünün äserlik mäni tabuumız kajet. Yani I. Yani bu üçin ne isteyimiz biz? Zaryatın harmonikalıq terbiyesi teğindeyen jazıp, одан бір рет туындалатын болса, яғни зарядтан алынған бірінші реттік туынды ол ток күшіға тең болады, иә? Сонда Q тең Q максимум. Мына жерде тербеліс заңы косинус заңымен тербеліп жатыр, иә? Косинус заңы, сондықтан мына жерде косинус омега Т болады. Енді осыдан біз бір рет туындалайық. Туындаған кезде бізде ток күш келіп шығады, солай ма? Сонда I тең болады зарядтан алынған бірінші реттік туындыға. Сонда мына теңдеуді жазайық. Q максимум косинус омега Т. Осыдан біз бір рет туындалайық. Туындаған кезде бізде мына омега мына Q максимумен көбейтіледі, солай ма? Сонда Q максимум көбейтілген омега болады. Косинустың туындысы минус синус омега Т. Сонда бұл бізде ток күшінің гармоникалық тербеліс теңдеуі. Сонда мына жердегі синустың алдындағы мынау бізде ток күшінің амплитудалық мәніне тең болып тұр, иә? Сонда I максимум тең болады Q көбейтілген омегаға.
Nöjeri Q maksimum, yani zaryadın maksimum mani. Bu bizde sonda tok kuşunun maksimum mani 8 kip dur. Ayında tok kuşunun maksimum mani tabu ışın biz ma omega'nı tabumuz kajı diye. Yani omega'nın formulası bize omega den 2pi bölüngen t. Dırs ba? Bu yerde endi period tabuğumuz kajı. Period degenimiz bir ret terbiyesi üçün ketken vaqtı period deyip aytamız. Yani denemden birinci nükteden bastatta, yani A nükteden bastat deyik. Sonra bulay keldi. Bir ret terbiyesi üçün ketken vaqt, yani mına jerge kelgen kezde bizi bize bir ret terbiyesi jasagan bolup esepteniz solay ma? Yani B nüktesine kelgen kezde bir ret terbiyesi jasat. Sonra bir ret terbiyesi jasagan kezdegi denenin jumsagan vaqtı 4 köbeytilgen onun minus 3 derecesi sekundka teng bolup tur, ya? Sonra period bizde osıgan teng. Ya mına jerge jasıp koyaq. Sonra period t 4 köbeytilgen onun minus 3 derecesi sekund. Al endi mına jerde periodtun ordyna osı sanda aparıp koyaq. Sonra 2 pi bölüngen 4 köbeytilgen onun minus 3 derecesi. Sonra 2 men 4 kıskarat. Sonra pi bölüngen 2. Al mına onun minus 3 derecesi degen o jogarı karay onun 3 derecesi bolup çıkat. Soy ma? Al endi omega'nı tawıp aldık. Sonra mına omega'nın ordyna osını aparıp koyamız, ya? Al Q maksimum degen ol bizde zaryadtın maksimum mani. Ol grafikten tawıp aldık. Yani bizde mına Q zaryadtın maksimum mani 1 köbeytilgen onun minus 2 derecesine teng bolup tur, ya? Mına jerge jasıp koyduk. Sonda tok kuşun maksimum mäninin ordyna aparıp koyaq. Sonda I maksimum teng bolat Q maksimum köbeytilgen omega bolat bolsa, Q maksimum degen ol onun minus 2 derecesi. Omega degenimiz ol pi bölüngen 2. Mına jerde onun 3 derecesi bar. Sonda mına onun minus 2 derecesi men onun 3 derecesi kıskarat. Ötken mına jerde köbeytilip tur go, köbeytken kezde dereceler kosulat, ya? Sonda mına jerde 10 pi bölüngen 2 degen çıkat. Sonda mına 10 men 2'ni kıskartatın bolsak bizde 5 pi boladı ekin, ya? Yani tok kuşunun maksimum mani tawıp aldık. Al endi əsirlik mani tabu üçin əsirlik maninin formulası I teng I maksimum bölüngen tübir astında 2. Osı örnekke koyatın bolsak biz tok kuşunun əsirlik mani tabumuzga bolat. Ay, yani I maksimum bizde kanca çıktı? 5 pi, ya? Orna koyaq. Sonda 5 pi bölüngen tübir astında 2. Sonra 5 köbeytilgen pi bizde 3'te 14 bölüngen tübir astı 2'den bizde 1'de 41 şıkadı, ya? Sonra esepten kezde bizde 11 amper şıkadı eken. 11 amper. Yani bu bizde tok kuşunun əsirlik mäni. Kelesi. Dəl sol esep, bırak bu jerde toktın harmonikalık terbiyesi teңдеуін табуымыз қажет. Tok kuşunun vaqtqa tәуелді өзгерісінің теңдеуі. Yani tok kuşu ay bolatın bolsa, tok kuşunun vaqtqa tәуелділік теңдеуін табуымыз қажет. Yani bu жерде қарайтын болсақ, tok kuşunun теңдеуін табу үшін біз не істейміз? Зарядтың гармоникалық тербеліс теңдеуінен туынды алуымыз қажет, дұрыс па? Yani графикке қарап отырып, біз зарядтың максимум мәнін, периодын табуымызға болады. Yani мына жерде бізде зарядтың уақытқа тәуелділік графигі берілген, ә? Сонда зарядтың максимум мәні, амплитудасы ол 1 көбейтілген оның минус 2 дәрежесіне тең болып тұр. Жазып алайық. Q максимум оның минус 2 дәрежесі кулон. Ал енді тербеліс период дегеніміз, тербеліс период дегеніміз бір рет тербеліс үшін кеткен уақыт, дұрыс па? Сонда мына жерден бастап бір рет тербеліс жасаған кезде оның жұмсаған уақыты 4-ке сәйкес келіп тұр. Бұл бізде тербеліс периоды. T тең сонда қанша? 4 көбейтілген оның мына жерде қарайтын болсақ минус 3 дәрежесі секундқа тең болып тұр, иә? Біз теңдеуді табуымыз қажет. Яғни зарядтың гармоникалық тербеліс теңдеуінен біз туынды алатын болсақ, онда ток күшінің гармоникалық тербеліс теңдеуі келіп шығады. Яғни зарядтың гармоникалық тербеліс теңдеуі Q тең Q максимум косинус омега t. Осыдан біз бір рет туынды алайық. Туындалған кезде бізде мынау омега мына алдына түседі да Q максимуммен көбейтіледі, солай ма? Сонда Q максимум көбейтілген омега косинустың туындысы минус синус болады. Сонда мынау минусты алдына шығара салайық. Синус омега t болады. Ал бізде мынау Q максимум белгілі. Мынау графиктен тауып алдық, ия? Ал енді омеганы табу үшін не істейміз? Омеганың формуласы 2 пи бөлінген t. Бізде период белгілі, ия? Графиктен тауып алдық.
4 kubelik onun üst derecesi oruna koyup split bolsa yk pi bölüngen 4 onun minus 3 derecesi nacir 2 min 4 kıskarat sonda onun 3 derecesi pi bölüngen yk bola diye demesi no, 1000 bolatın bolsa biz onu bulay 500 pi deyip yazımıza da bolat sonra nacirdeki omega'nın oruna sosum nacirdeki omega'nın oruna biz ma 500 pi'den isteyimiz aparıp koyamız sol kese i teyin bolat q maksimum bizde kanca onun minus 2 derecesi olayma yazayım. Onun minus 2 derecesi. Buna cerdeyim minus var. Omega'nın oranına 500 koyalımız. 500 pi sinüs 500 pi t. Sonra buna cerdeyim onun minus 2 derecesi. Buna 2'nin ölü kıskartayık. Sol kese tok kuşunun garmonikalı terbiyesinin deyi. I ten minus. Buna cerdeyim 5 kaladı oya. 5 pi sinüs 500 pi t degen çıkardı ekin. Yani bu bizde tok kuşunun garmonikalık terbiyesi teyin diyor. Osunday cevaplardı zik. Bu bizde buna sinüs klasına sekiz kip dur. Kelesi. İnduktiftigi 0.25 mikrogeneri katuşkadan jene er kaysının sinimdiliği 50 nanofarad paralel jalanan 2 kondensatordan turatın terbiyemeli kontrolun periyodu. İnduktiftigi belgili L 0.25 mikro degen ol onun minus 6 derecesi genere bolat. Yani onun minus 6 derecesi ol bizde mikro. Tak. Bizde simdiliktarı 50 nanofarad bolatın 2 kondensator belgili. Yani her kaysının simdiliktarı 50 nanofarad. Sonda birinci kondensatorun simdiliği 0 bolatın olsa, ikinci kondensatorun simdiliği 2. Ya? 2 yönükü 1 dey. Her kaysının simdiliktarı 50 nano degen ol onun minus 9 derecesi farad. Осы тербемелі контурдың периодын табуымыз қажет. Период T. Яғни тербемелі контурдың периодын табу үшін біз Томсон формуласын пайдаланамыз. Томсон формуласы T тең болады 2π түбір астында L көбейтілген S. Осы форманың орнына қойып табайық. Ал бұл жерде бізде 2 сиымдылық белгілі. Яғни 2 конденсаторда бізде параллель жалған тұр. Есептің шартын оқитын болсақ параллель жалғанған. Сонда егер де конденсаторлар параллель жалғанған болса мысалы мына екі конденсаторды былай параллель жалғадық. Сонда мынаның сиымдылығы 1, мына С2 болатын болса, екеуі параллель жалғанып тұр. Яғни параллель жалған кезде біз жалпы сиымдылықты табу алуымыз қажет. Жалпы сиымдылықты табу үшін параллель жалған кезде жалпы сиымдылық ол бірінші конденсатордың сиымдылығы мен екінші конденсатордың сиымдылығының қосындысына тең болады. Так, орнына қоятын болсақ, бізде мына екеуі де 50 сонда 100 көбейтілген оның минус 9 дәрежесі фарадқа тең болады. Ал енді орнына қояйық. Сонда мына жерде С-ның орнына біз осы мына 100 көбейтілген оның минус 9 дәрежесін апарып қоямыз. Сол кезде Т тең болады. 2 көбейтілген Пи деген бізде 3-те 14. Түбір астында сиымдылық 100 оның минус 9 дәрежесі. Ал индуктивтілік 0.25. Сонда 0.25 оның минус 6 дәрежесі көбейтілген 100 оның минус 9 дәрежесі болады. Сонда мынау 100-ді 0.25-ке көбейтсек бізде 25 шығады. Мынау 2-ні көбейткен кезде 6-та 28. Түбір астында 25 көбейтілген оның көбейткен кезде дәрежелер қосылады. Сонда қосылады да оның минус 15 дәрежесі болады. Түбір астынан шығарған кезде мен мынау дәрежені 16 деп жазуым керек немесе минус 14 деп жазуым керек. Сол кезде ғана түбір астынан шығаруыма болады. Егер минус 14 деп жазатын болсам, мынаны мен 2.15 деп жазуым керек. Сонда мына жер минус 14 болады. Түбір астынан шығарып есептеген кезде, 6-та 28-ге көбейткен кезде бізде 1 көбейтілген оның минус 6 дәрежесі немесе 1 микросекунд деген шығады. Мына Б нұсқасы. Келесі ұзындығы 90 сантиметр, яғни ұзындығы 90 сантиметр математикалық майттың тербеліс жиілігі. Так, жіптің ұзындығы L 90 сантиметр. Біз оны метрге өткізуіміз қажет, сонда 0.9 метр болады. Так, еркін түсуде белгілі 10 метр бөлінген секунд квадрат. Біз математикалық майттың тербеліс жиілігін табуымыз қажет, яғни тербеліс жиілігі ню. Яғни математикалық майттың тербеліс периоды T тең 2π
түбір астында L бөлінген G деген формамен анықталады. Соймы? Ал енді жиілік табатын болсақ, жиіліктің формасы ню тең 1 бөлінген T. Сонда мына жерде T-ның орнына мен мына өрнекті апарып қойма болады, иә? Сонда апарып қойған кезде 1 бөлінген түбір астында 2π L бөлінген G болады. Сонда G былай жоғары қарай шығады да, сонда мен жиіліктің формасын былай жазуыма болады. 1 бөлінген 2π түбір астында G бөлінген L. Ал енді орнына қойып есептейік. 1 бөлінген 2 көбейтілген 3 те 14, иә? Сонда 6 та 28 көбейтілген түбір астында G бізде 10-ға тең болып тұр. Ал жіптің ұзындығы 0.9. Сонда түбір астынан шығарып 6 та 28-ге бөлген кезде бізде 0.53 шығады екен. 0.53 секундтың минус бірінші дәрежесі, немесе мен оны 0.53 герц деп жазуыма болады. Сонда ма? Яғни бізде мына H нұсқасы сәйкес келіп тұр. Одан кейін F нұсқасы сәйкес келіп тұр. Егер де мен оны милли герцпен жазатын болсам, 530 болады. Яғни мына милли деген 10-ның минус 3 дәрежесі, сонда көбейтсек 0.53 деген шығады. Келесі, термомерлі контурдың индуктивтігі 4 микрогенри, индуктивтік L, 4 көбейтілген микро деген 10-ның минус 6 дәрежесі генри болады. Және сиымдылығы, сиымдылық С, 100 пикофарад, пико деген 10-ның минус 12 дәрежесі фарадқа тең. Осы электромагниттік тербелістердің периодын табуымыз қажет. Т. Яғни термомерлі контур деген ол конденсатор мен катушкадан тұратын жүйені біз термомерлі контур деп айтамыз. Сонда мына конденсатордың сиымдылығы С, мына катушканың индуктивтілігі L. Сонда катушка мен конденсатордан тұрады. Осы электромагниттік тербелістердің периодын табуымыз қажет. Яғни тербеліс периодының формуласы 2π түбір астында L көбейтілген С, Томсон формуласын пайдалана отырып шығарамыз. Яғни 2 көбейтілген π дегенімізде 3 те 14 түбір астында индуктивтік 4 көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесі көбейтілген 110-ның минус 12 дәрежесі болсын ма? Сонда мына 2-ні көбейтсек бізде 400 болады. Ал ана мына 2-ні көбейткен кезде 6 та 28 түбір астында 400 көбейтілген дәрежелер қосылады ғой, иә? Сонда 10-ның минус 18 дәрежесі болады. Сонда 400-ден түбір асты шығарған кезде бізде қанша? 20 шығады, иә? Мына 10-ның минус 18 дәрежесінен 10-ның минус 19, минус 9 дәреже шығады. Сонда 20-ның сонда 6 та 28-ді көбейтсек 20-ға 10-ның минус 9 дәрежесіне сонда бізде 125-те 6 10-ның минус 9 дәрежесі секунд шығады. Немесе мына 10-ның минус 9 дәрежесі дегенді мен наносекунд деп жазуыма болады. Иә, наносекунд деген ол сонда мына жин нұсқасына сәйкес келіп тұр. Одан кейін егер де 10-ның минус 8 дәрежесі деп жазатын болсам, онда былай 1 үтірді былай сол жаққа жылытуым қажет, иә? Сонда 12-де 56 10-ның минус 8 дәрежесі секунд болады. Яғни бұл бізде мына А нұсқасына сәйкес келіп тұр. 12-де 56 10-ның минус 8 дәрежесі. Сосын мына жерде мынау пиді осылай жазатын болсақ та, сонда 2 көбейтілген пи көбейтілген мынау бізде түбірінің астынан 20 10-ның минус 9 дәрежесі шықты, солай ма? Сонда 2 мен 20-ны көбейткен кезде 40 бола ма? 40 пи көбейтілген 10-ның минус 9 дәрежесі. Немесе мынау 4 деп жазатын болсам, мына жақтағы 1 0 мен мына жақтағы 10-ның минус 9 дәрежесі қысқарады да, 4 пи көбейтілген 10-ның минус 8 дәрежесі секунд болады. Яғни бұл да бізде дұрыс жауап. 4 пи көбейтілген 10-ның минус 8 дәрежесі деген мынау H нұсқасына сәйкес келіп тұр. Келесі, радиоқабылдағыштың жиілігі белгілі. 40 МГц жиілік бізде ню. 40 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі герц. Солай ма? Так. С жарықтың таралу жылдамдығы 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі метр секунд. Біз радиоқабылдағыштың толқын ұзындығын табуымыз қажет. Толқын ұзындығы лямбда. Толқын ұзындығының формуласы лямбда тең С бөлінген ню, иә? Немесе егер период қатысқан формуласын жазатын болсақ, лямбда тең С көбейтілген Т болады.
Yani bizim o jilik bilgili sonra bunun birinci formdan faydalanı oturup biz tolkumuzun tavayık. Yani lambda teng bolat s bölünge nu. S bizde 3 köbetilgen onun 8 derecesi. Al jilik kança bizde 40 köbetilgen onun 6 derecesi. Sonra mına jakta onun 8 derecesi men 6 kıskarat. Sonra jogarda onun 2 derecesi kaldı soyma bölünge 40. Sonra bu 300 bölünge 40 degen söz. Sonra 30'ı 4'ye bölüyordum olsak 7.5 metre degen çıkart. Yani radar kabıldağıştığın tokun uzunluğu 7.5 metre. Okuşlar osmen bugünge terbilistirge arnalgan sabahımızda ayaktadık. Eğer sizlerge bugünge eseptlerden şıkarılı sünkte olatın olsa öz oylarınızda mına jerde komentariyaga jazıp kalırsanızdır bolat. Eğer kanalga tirkelmegen bolsanız onda minnet türde tirkeleudi unutmaңыз. Nazarlarınızga rahmet. Егер де гармоникалық тербелістерге арналған тағы да есептердің шығарылуын қараймын десеңіздер, үйренем десеңіздер, мына жақтағы видеоны көріп шықсаңыздар болады.